Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ. Қатар үкіметі жаханда мұнай өнімдері бағасының күрт төмендеуіне қарамастан табиғи газ өндіруді жалғастырады. Бұл туралы Қатар Энерджи басшысы Саад Аль-Каби мәлімдеді. Оның айтуынша, қолданыстағы жоспарға жылына тағы 16 миллион тонна қосып, өнімнің жалпы қуатын 142 миллион тоннаға жеткізуді көздейді. Азияда газ нарығы өністі, сонымен қатар Европа аймағында да көбірек көгілдір отын қажет. Сол себепті жаһандық инфляцияға қарамастан сұранысқа сай өндірісті ұлғайтамыз дейді. Біз әрқашан газды энергетикалық ауысу шешімінің бір бөлігі деп білеміз. Көгілдір отының кем дегенде 50 жылға жуық келешегі бар. Біздің техникалық тұрғыдан өндірісті арттыруға мүмкіндігіміз жетеді.